Іле облысы Алтай аймағы Шіңгіл ауданынан Қазақстанға 2015 жылы бір жола қоныс аударған Жеңіс Зарқанұлы баққанда 2 жылдан асса да Қытайдан әйелі Сәуле және үлкен ұлы Мұхтарды алдыра алмай ата жұртты жағалап аяғынан тозып жүр. 2015 жылы Қазақстанға қоныс аударған бұл жанұядан 4 адам екіге бөлініп қалғанына 2 жылдан асып барады. Алтай аймағы Шіңгіл аудандық емханада жұмыс жасайтын Сәуле Мелтайқызы осы емхананың бас дәрігері Шәри деген ұлттық Қытай азаматының ылғай заңды белден басып, өз құқығын асыра пайдаланатыны жөнінде жоғарыға арыз түсірген. Сәуленің арызы бойынша Шәрлиді тексерген аудандық тәртіп тексеру комитеті Шәрлиге тәртіп жазасын қолданады. 2015 жылдан 2017 жылға дейін артында жұмыс орнын реттеп, сауда саттықты да қолға алған Сәуле Мелтайқызы қолындағы ықтияри қаттың арқасында екі ел арасына еркін барып келіп жүреді. Қасында үлкен ұлы Мұхтар Жеңіс болады. Соңғы рет Қытай жағы 2017 жылы қазан айында ықтияри қаты мен паспортын тартып алады. Құланның қасуына масаның басуы дөп келген Шіңгіл аудандық емхана бастығы Шәрлей Сәуленің үстінен былай деп арыз түсіреді. Қазақстанға көп барған, жүрегі Қытай емес қазақ деп соғады. Идеясы азат емес. Басын ылғай жаулық салып жүреді. Арақ ішпейді. Топ ортада көп жүрмейді деп. 2018 жылы 1 қаңтарда Қытай сақшылары оны осы арыз бойынша ұстап концлагерге жабады. Сәуле Мелтайқызы 9 ай Шіңгіл ауданы Шіңгіл қалашығында концлагерде жатады. Осы 9 ай ішінде аш құрсақ, сыз жерде жатып, бірінші рет белінен тұра алмай қалады. Ақыры больницаға түсіп беліне ота жасайды. Сәуле осы дерттен енді сақайғанда басынан ауырып жығылып, миына ота жасатады. Сәуле Мелтайқызының осы 2 отасына $30,000 кеткен. Сәуле Мелтайқызының Қазақстандағы күйеуі Жеңіс Зарқанұлы бір ұлымен осында қарап жатпай, ата жұртқа барып, сәт сайын арызын жазып ізденеді. Ол осында арызданып жүрген кезінде Қытай жағыда қарап жатпай, Шіңгіл ауданы бойынша Жеңіс Зарқан деген екі беткей, отан сатқыш, партияны үкіметті жамандаған деп, ел ішіне қаралап, ел жұртты одан теріс айналуға әрекет жасаған. Ақыры 2019 жылы март айында Жеңіс Зарқанұлының біздің ақшаменен Қытайдан ай сайын алып келген 300,000 теңге пенсиясын тоқтатады. Қазір Сәуле үлкен ұлы Мұхтар Жеңіс екеуі Қытайда бостандықта үйде екен. Алайда Қазақстандағы жанұясына келейін десе, Қытай билігі паспортын бермей отыр. Бір баласыменен Қазақстан азаматы саналатын Жеңіс Зарқанұлы қатты ашынып, басын чайқап, біз 4 ұрпақ, атам, апам, әкем, шешем, өзім және ұлым Қытай компартиясына адал еңбек еттік. Ақыры нәтижесі қылмыскер деген ат алдық. Мен Қытай билігіне әйелімнің паспортын қалпына келтіріп, қолына беріп, балам екеуін мұндағы жанұясына тез қосылуына жағдай жасасын. Және менің пенсиямды қайталуға рұқсат етсін. Қытай жағы бұл талаптарымды орындамаса, мен оларды халықаралық сотқа беремін деді ауыр күрсініп. Құрметпен жазушы Құнанбай Байженұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 4006.